Арм ардақтаға айын, қайырлы күн, қадірменді телекөрермен, төл арнаның тікелей эфирінде танымды сазды Күншуақ бағдарламасы эфир тізгінде Күншуақ жәми. Жаңа апта жағымды жаңалықтарымен қуантсын. Бағдарламамызды көңіл сергітер әуезді әнмен бастаймыз. Арнадан алыстамаңыздар. Қымбатты көрермен, бүгінде IT әлемде әлеуеті жоғары, қарқынды дамып келе жатқан саланың бірі, жастарға армандарын орындап осы салада табысқа жету үшін түрлі бағдарламалар мен байқаулар өтіп жатыр. Бүгінгі хабарымызда мұнай-газ саласын цифрландыру, тың идеялар арқылы жұмыс тиімділігін арттыруға бағытталған жайық катон байқауы жайында айтамыз. Алдымен студия меймандарымен таныс болыңыздар. Омарбек Ташим, Астана Хаб, Батыс Қазақстан облысы бойынша өңірлік менеджері, қош келдіңіз. Және біздің ортамызда Жайық Катон байқауының жеңімпаздары Ерасыл Султан Ғалиұлы, Асылжан Закария, Айхан Оразалин. Қош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңызды арнап, Күншуақтың төрінен табылғандарыңызға алдымен үлкен алғысымызды білдіреміз. Жігіттер, өздеріңізді жеңістеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Омарбек мырза, алдымен біздің көрермендерімізге Астана Хаб және Жайық Хаб орталықтары туралы оның атқаратын жұмыстары хақында ақпарат бере кетсеңіз. Қайырлы күн, шақырғаныңызға үлкен рахмет. Жалпы Астана Хаб туралы айтып кетсек, бұл орталық Азиядағы ең ірі халықаралық технопарктардың бірі. Өз жұмысын 2018 жылы бастады. Жалпы бағыттарын және қызметтерін бірі бұл елімізде IT бизнес экожүйесін құру, дамыту, IT стартаптарды қолдау. Бүгінгі таңда Астана Хаб технопаркында 1500-нан астам IT компания тіркелді. Оның ішінде 400-і шетелдік қатысумен. Жалпы 2018 жылдан бері жетістіктер туралы айтсақ, Астана Хабтың 819 миллион IT экспорт көлеміне жетті, және де 274 миллиард теңге инвестиция тартылды. Жалпы кіріс 1,1 триллион теңге құрады. Ашылған жұмыс орны 28 мың. Жалпы бұл үлкен көлемде айтсақ, бұл Қазақстан бойынша жалпы қызметі. 2023 жылдан бері Астана Хабта аумақтарды дамыту кеңсесі ашылды. Мен сол кеңседе қызмет атқарамын. Қазіргі таңда 18 аумақтық IT хабтар ашылды Қазақстан бойынша. Жайық Хаб сол Батыс Қазақстан бойынша біз филиал боламыз. Ал енді Жайық Хабқа тоқталайық. Қазір қанша маман қызмет жасап жатыр, жалпы атқарылып жатқан жұмыстардың жайын айта өтсеңіз. Жалпы біз өз жұмысымызды 2023 жылы наурыз айында бастадық. Жалпы біздің басты мақсаттардың бірі бұл біздің өңірімізде IT бағытын дамыту. Біз бұл бағытты қалай дамытамыз? Іс-шаралар арқылы. Біздің іс-шараларға қатысушыларымыз бұл студенттер, мектеп оқушылары. Біз үлкен IT форумдар, конференциялар, осындай хакатондар, стартап байқаулар, воркшоп, оқытулар, инкубациялық бағдарламаларды өткіземіз. Жалпы бүкіл осы іс-шаралардың басты мақсаты біздің жастарды IT бағытқа қызықтыру, және де олар көбірек IT стартаптар жасауын басшылық қалады ғой. Иә. Жақсы, керемет. Ал енді жаңа айта кеттіңіз, басты мақсатымыз осындай түрлі байқаулар өздіру арқылы жастардың IT саласына деген қызығушылығын арттыру, осы салаға деген ден қойып жүрген жастарды анықтау, оларға қолдау көрсету. Сол бағытта өтіп жатқан шараларға тоқталайық. Жайық Катон байқауы жоғары оқу орнының студенттеріне арналған IT саласындағы өте жақсы байқау болды. Қарқынды дамып келе жатқан жастардың жобаларын қолдайтын бағдарлама. Осы байқау жайында айтып өтейік. Жалпы қанша жоғары оқу орнының студенттері қатысуға ниет білдірді? Жалпы Жайық Хакатон біз осы жылы 5-ші рет өткіздік. Осы жылы біз мұнай-газ цифрландыру бағытын алдық. Алғаш рет 18 команда қатысты. Бұл 5 университеттен. Осы Назарбаев университеті қатысты онлайн форматта, Атырау мұнай-газ университеті қатысты, және де біздің осы Орал қаламызда 3 университет қатысты. Жалпы қатысушылар 60 болды, 12 команда. Әр команда өзінің шешімін ұсынды. Жалпы қатысушыларға қандай ереже талаптар қойылды?
Жалпы біз алдын ала хакатон негізі форматы бұл 24 немесе 48 сағат ішінде белгілі бір тема бойынша өз шешімін жіберу. Біз алдын ала оларға технический задание жібердік қатысушыларға. И олар сол технический задание бойынша 24 сағат ішінде өздерінің шешімдерін жасады. Бұл деген презентация форматында және де прототипін көрсетті. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді осы жайық катон байқауында үздік деп танылған жігіттермен жақынырақ танысып болайық. Өздеріңіздің топтарыңыз жайында, жобаларыңыз жайында таныстырсаңыздар. Саламатсыз күнші оқаны. Тағы да шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Менің есімім Асылжан болады. Мен Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлы техникалық университетінің 2024 жылғы түлегімін. Мамандығым мұнай-газ саласында машиналарды жобалау болды. Яғни бірақ қазіргі таңда магистратурада бірінші курс оқып жатырмын. Қазіргі мамандығым құрылыс инженериясы болып келеді. Ал енді байқау жайында топтарыңыз турасында айтсаң. Байқау жайында бізге жаңағы айта кеткендей ең бірінші Instagram парақшасынан көріп қалдық. Көріп қалып, сосын қатысамыз деген шешімге келдік. Өйткені бұл байқаудың тақырыбы бізге жақын болғандықтан, қызық болғандықтан қатысамыз деген шешімге келдік. Сосын бізге жаңағы тапсырма бойынша 24 сағат бұрын нақты тақырып жіберілді. Сол тақырыпқа орай біз өзіміздің шешімімізді таптық деп айтсақ болады. Ал енді жоба жайында. Біздің жобамыз Зерек HC Management System деп аталады. Және ол әртүрлі қызметтерді біріктіретін цифрлық панель болып табылады. Бұл жүйе еңбек қауіпсіздігі, қоршаған орта және денсаулық сақтау саласындағы ақпаратты басқаруға арналған. Ал енді жобаның басты артықшылығы қандай? Не үшін үздік деп танылды деп ойлайсыздар? Алып бара жатқан артықшылықтары жоқ жобаның. Осы бағана айтқанда 24 сағат бұрын критерий мен функциялар берілді жобаның. Сол бүкіл критерийге сай болғандықтан басқа жобалар қарағанда жақсы болып шықты деп ойлаймын. Енді 24 сағаттың ішінде дайындалған жоба деп жатырмыз. Дегенмен ол 24 сағаттан бұрын да еңбектендіңіздер, дайындалдыңыздар, осы бағытта іздендіңіздер ғой. Сол туралы айтсақ. Иә, біз деген сол жаңағы айтқандай 24 сағаттың ішінде емес, одан бұрын шамамен бір апта бұрын кездестірдік. Бұл хакатон жайында былай арасына күн салып кездесіп, өзіміздің ойларымызды жеткізіп жүрдік бір-бірімізге. Бізге енді жобаның нақты тақырыбы қандай екен белгілі болмаған соң, біз әртүрлі басқа да компаниялардың IT стартаптарын қарап, сөйтіп қанаттан жүрдік деп айтсақ болады. Бірақ сол нақты дайындық, сол 24 сағаттың ішінде болды деп айтсақ болады. Бір 10-14 сағатында отырып қарқынды дайындалдық. Қандай бағыттар бойынша ізденіс жүргіздіңіздер? Қандай бағытта сол жаңағы мұнай-газ саласында именно жаңағы бізге берілген тапсырма бойынша IT стартап дедік қой. IT стартап, яғни сол жаңағы тақырыпта негізгі безопасность жайында жазылған қой. Сол жайында біз ізденіс жасап аяқтадық деп айтсақ болады. Қауіпсіздік жайында көбірек іздендіңіздер ғой. Иә, қауіпсіздік жайында. Жақсы, керемет. Ал енді үшеуіңіздің де осы бір қызығушылықтарыңыз бір арнаға тоғысып, Зерек деген әдемі топты құрған екенсіздер. Қалай болды? Кімнің бастамасымен құрылды топ? Зерек бұл қазақ тілінде ақыл, білім деген сөздің синонимі болып табылады. Сол үшін де біз осы атты таңдадық. Ал енді жайық катон жайында білген уақытта кім алғаш білді, кім ұсыныс жасады, осындай байқауға қатысайық, топ болып бар бағымызды сынап көрейік деген сынды. Мен ең алғаш Instagram парақшасында көріп қалдым, сосын достарыма жібердім. Өйткені біз өзіміз мұнай-газ саласымен қызығып жүрдік, және бәріміз қарап осыған қатысамыз деп шешім қабылдадық. Ал енді бұрын соңды бұндай байқауға қатысып көрген жоқсыздар. IT саласы бойынша бағыт-бағдар берген жандар бар ма? Қолғабыс еткен жандар?
осы университеттің атынан шыққандықтан бағыт-бағдар берген кісі бұл Аяшева Гүлшат Амангелдиевна деген университетіміздің бизнес-инкубаторының жетекшісі, сонымен қатар экономика доценті болып табылады. Бізге қолдау білдіріп, ең алдымен осы бизнес-инкубатор жайында, IT-стартаптар жайында өзінің тәжірибесімен бөліскен болатын. Одан басқа, университеттің ішінде көптеген форумдарға қатысқанбыз, мұнай-газ жөнінде. Бұл форумдарға ең үлкен ірі деген компаниялар, мұнай-газ компаниялар қатысқан, яғни КПО, Shell деген сияқты инженерлер келіп, өздерінің идеяларын, тәжірибелерімен бөліскен болатын. Сол бизнес жоспар бастамастан бұрын солардың идеялары мен тәжірибелерін ескере отырып, яғни дайындалдық. Бұған дейін де демек тәжірибе болды, иә? Дегенмен ауқымды шараға алғаш рет қатыстыңыздар, жеңіске жетеміз деген бір сенім болған шығар іштей. Иә, жеңіске жетемін деген сенім арқасында бізбен болды. Ол сенімділік бізді қиындықтарды жеңуге, яғни алға қарай ұмтылуға көмектесті деп айтсақ болады. Бірақ бұл жеңіс біз үшін нәтиже емес, алдағы уақытта тағы да осындай үлкен іс-шараларға қатысып, өзіміздің бағымызда сынағымыз келеді деген ой бар негізім. Бұлай ұтуға деген сенімділік әрине болды іште. Ал енді жеңіске жету бағытында қандай дағдылардың көмегі тиді сіздерге? Жеңіске жету жолында бізге ең басты дағды ол жаңағы айтуға біздің общий интерес. Ортақ қызығушылығымыз көмектесті, біз арайсымыз өзіміздің ерекшелігіміз бар деп айтсақ болады. Мысалы, Айхан спикер болып біздің командада, яғни белген информацияны сол жеткізу жайында. Біздің Ерасыл, мысалы, ол ізденіске жақсы болды, ол жаңағы интернет желісінен әртүрлі жаңа айттық қой, компаниялардан идеяларын қарап, өзіміздің сол ойға келдік. Ал мен презентациясын жасадым, яғни сол өзіміздің жобамыздың қысқартып информацияны жаңағы берілген сол презентацияны жасап шығардым. Және берілген қиындықтар осы жерден басталып деп айтсақ болады, яғни біз ізденіске берілгенде уақыттың тапшылығы, яғни өте қысқа уақыт ішінде табу керек болғандықтан біз жиналған ойымызды, білімімізді барлығын бір жобаға салу қиындық тудырды деп айта кетсем болады. Дегенмен сол қиындықтың бәрін еңсеріп жеңіске жеттіңіздер ғой. Рахмет. Омарбек мырза, өзіңізге сауалымды жолдайын. Жалпы Жайық Катон мұнай-газ саласын цифрландыру бойынша алғаш рет өтті деп жатырмыз. Бұған дейін қандай бағыттар бойынша өткен еді? Жалпы бізде бұдан бұрын Жайық Катон және Жайық Idea Battle стартаптар байқауы негізінен бір тематика жүктелмеген негізінде. Түрлі бағытты қамтыды ғой. Иә, түрлі бағытта мысалы бізде стартап байқауға мектеп оқушылары, студенттерге де өткіздік. Олар жалпы цифрландыру бағыты болу керек, бірақ нақты бір тематика болған жоқ. Әртүрлі идеяларын алып келді. Осылай біз алғаш рет бір барлық идеяны бір бағытқа тоғыстыру бойынша алғашқы байқау болды. Қандай нәтиже алдыңыздар? Сіздерге де ұйымдастырушыларға да бір үлкен тәжірибе сыйлаған шығар. Иә, үлкен тәжірибе сыйлады. Жалпы мен айтатыным, әрбір осынай байқаудан кейін біз не нәрсе түсінеміз, біздің өңірімізде талант жастар көп. Негізінде 24 сағаттың ішінде осындай керемет жобаларды жасайды. Кейбір студенттер прототип жасайды, мысалы, бұл дейтін немесе сайт, немесе приложение. 24 сағаттың ішінде жасау негізінен ол қиын. И әрбір осы шырадан кейін біз сол нәрсе көзім жетеді, осы бағытты ары қарай көбірек дамытып керек екен. Жақсы. Ал енді жаңа өзіңізді айта қалдыңыз қой, 24 сағаттың ішінде белгілі бір нәтиже көрсету, жобаны дайындау өте қиын, 24 сағат аз деп. Неге 24 сағат уақыт белгіленді? Бұл бір белгілі стандарттарға сай ма?
Жалпы негізі хакатонның тарихы бұл ақш елінен келіп жатыр. Үлкен ірі IT компаниялар, мысалы оларда штат үлкен, компания үлкен, жұмысшылар көп, бірақ оларда мысалы бір кішігірім бір IT проблема шығады. И олар айтады мысалы, біз хакатон жариялаймыз, 24 сағат ішінде ең үздік шешім, мысалы, сыйақын отып бітеді деген сияқты. Негізі ол тарих сол жақтан келе жатыр. И біздің жайық хакатон ұйымдастырып бастаған кезде, жалпы біз сол 24 сағаттық форматты алдық. Жақсы, керемет, рахмет. Құмбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатқан еске саламыз. Бүгінгі біздің студиямыздың меймандарына қояр сауал. Жолдар ақжарма тілектеріңіз болса 28-58-69 байланыс номерлеріне хабарласа аласыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңыз бен хаттарыңызды тағатсыздана күтеміз. Мазмұнды сұхбатымызды әуезді әннен кейін жалғастыратын боламыз. Телеарна қосулы болсын. Құмбатты көрермен, тікелей эфирдегі сұхбатымыз одан әрі жалғастырамыз. Күн Шуақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымында IT саласындағы жетістіктер және осы бағытта ұйымдастырылып жатқан байқаулар хақында сұхбат өрбітіп жатырмыз. Ал енді студияның меймандарына келесі сауалымды жолдайын. Жалпы жайық хакатон байқауы өздеріңізге қандай тәжірибе сыйлады? Қандай нәтиже алдыңыздар? Нәтиже осы жайық хакатон бана айтып өткенде 24 сағат бұрын берген болатын. Бұл дегеніз біздің, яғни, қазіргі таңда көп айтылатын soft skill, және де hard skill деген, яғни, жеңіл, және де қатты жақсы жақтарын дамыттық деуге болады. Мысал айтатын болсақ, бізде Айхан осы спикер болғандықтан өзіне soft skill дамытқан болатын, ал осы Асылжан және де мен hard skill-дарды жақсарттық деуге болады. Сол. Байқау барысында сіздер қарсыластарыңыздың, өзге де қатарластарыңыздың жобаларын көруге мүмкіндік болды ма? Иә. Кімдердің жобасы ұнады? Кімдер көңілден шықты? Былай жалпы айтқанда барлығының жобалары қызықты болды. Әрбір жобаның өзінің ерекшеліктері бар. Бірақ маған ең қатты ұнаған жобалардың бірі бұл Махамбет Өтемісов атындағы университетінің студенттерінің жобасы. Олардың жобасы жасанды интеллектпен байланысты болды. Менің ойымша бұл өте өзекті тақырып, өткен жасанды интеллект қазір көп популярность жинап жатыр десек болады. Жақсы, керемет, рахмет. Асылжан, өзіңізде қандай тәжірибе сыйлады байқау? Сол туралы айтсаңыз. Бізге бұл байқау ең басты мен ойымша командалық жұмысты дамыттық деп айтсақ болады. Жаңа айтқандай біз өз арамызда белгілі бір жұмыстарды бөліп алып, сол жұмыспен азғантай уақыт ішінде жұмыстандық. Тәжірибені біз деген жалғыз өзімізден емес, қарсылас командалардан да алдық. Яғни ол жақта жаңағы айта кеткен жақсы идеялар болды. Бізге ұнаған көңілден шыққан негізім қарсыластарымызда мақтауға тұрарлық идеялар шығарды деп айтсақ болады. Қарсылысқа да қарап, өзімізге бірінші сабақ алдық, қателіктерден сабақ алдық деп айтсақ болады. Жақсы, ал енді жаңа айтып жатсыз, қателіктерден сабақ алдық. Келесі байқауларда ескеру керек нәрсе деп нені ойға түйдіңіздер? Келесі жобаларда ескеру керек бізге ең бастысы ол жаңағы ол жерде сөйлеуге, яғни азғантай уақыт беріледі. Сол азғантай уақытының ішінде негізгі біздің қателігіміз көптеген керек емес информацияны айтып кеттік ол жерде, яғни нақты ақпаратты ғана сақтау. Нақты ақпаратты ғана сақтап айту керек деген шешімге келдік. Сосын қарсыластарды тағы да көбірек зерттеу керек деген ойдамыз. Сонымен қатар 24 сағат өте аз уақыт деп айтып жатырмын, жоба дайындау үшін уақытты тиімді пайдалану керектігін ескерген боларсыздар. Иә, әрине. Уақыттың тапшылығы бізге жаңағы айтқан үлкен кедергі болды, бірақ сол кедергіге қарамай осы
байқауда жеңімпаз болып шықтық. Жақсы, керемет, рахмет. Умарбек мырза, өзіңіз Жайық Хаб орталығының өзге де байқаулары жайында айтсаңыз. Жаңа Жайық Катон жайында айттық, ол жоғары оқу орнының студенттеріне арналған. Ал енді мектеп оқушыларының да осы салаға деген қызығушылығын арттыру, дамыту бағытында да бейгенет сынды түрлі байқаулар өтті. Өзіңіз тоқтала өтсеңіз. Жалпы бейгенет бағдарламасы бойынша айтып кетсек, бұл Индрайв халықаралық IT компаниясының жобасы, бұл социальный программа. Жалпы 10-шы сынып, ауылдық 10-шы сынып оқушыларын арналған. Жалпы 5 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең осы 8-ші қараша күні Орал қаласында өтті. Бұл аумақтық отборда ауыл оқушылары келіп, мектеп оқушылары да қатысты. Оларға тренинг өткізілді әлеуметтік көшбасшылық бағытында. Содан кейін олар әртүрлі тесттер өтті. Жалпы екінші және үшінші турларға өтсе, оларда осы өздерін социальный проекттерін дамыту мүмкіндіктері бар. Ал финалға өтсе, оқушылар олар InVision U дейтін 2025 жылы InDrive компаниясын қолдауымен ашылатын жаңа университетке түсуге мүмкіндіктері бар. Мысалы, біз бұл жобаны екінші рет жүзеге асырып жатырмыз. Біздің өңірімізде ана жылы бізде 120 қатысушы қатысты, соның бір қатысушысы ауылдық оқушы толық грант иегері болды. Керемет. Бегенет байқауы жайында сұхбат барысында тағы да айтатын боламыз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Жауап бере кетейік. Қайырлы күн, қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Қайырлы күн, саламатсыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Естіліп жатыр ма? Естіліп тұр, жақсы естіліп тұр. Алло. Қымбатты көрермен, сіздің даусыңыз бізге жақсы естіліп тұр. Мен сіздерді естіп жатқан жоқпын, бірақ мен Айханның апасы едім. Есімі Мальмира болады. Үш балаға мен тек сәттілік тілегім келеді. Олар үлкен жұмыс атқарып, Хакатон проектін жеңімпаздар атанды. Мен білем Айханның қанша жұмыс істегенін. Жалғастыра беріңіз. Алло, есіміз. Теледидардың даусын азайтып, бізбен телефон тұтқасы арқылы байланыссаңыз. Тілейтінім сәттілік, бәрі алда. Алда әлі тағы да көп проекттерін жеңімпаздары болады дегеніне сенемін. Керемет, рахмет. Хабарласып, әдемі ақ тілегіңізді арнап жатқаныңыз үшін бізде сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Қымбатты көрермен, еске сала кетейік, Күншуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатыр. Бүгінгі біздің студиямыздың меймандарына қояр сауал, жолдар тілектеріңіз болса 28-58-69 байланыс номерлері сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Ал біз сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Ал енді айтып жатырмыз ғой, Жайық Хаб орталығы түрлі байқауларға мұрындық болып жүр. Сонымен қатар жастардың да қызығушылығын бағалап бағдарлап біліп жатқан боларсыздар. Жастардың IT саласына деген қызығушылығы қандай деңгейде? Жалпы біздің өңірімізде өте жоғары. Біз мысалы стартап байқауларды жиі өткізуге тырысамыз. Және де мысалы қарап тұрсақ, мектеп оқушылары да мысалы 6-7 сынып оқушылары, кішкентай сыныптар да қатысады мысалы. Олар да өте керемет жобаларды ұсынады. Жалпы біздің сол байқаулардың басты мақсаты бұл оқушыларға және студенттерге көрсету. Олар өздері осындай керемет жобаларды жасап, олардың өздеріне көрсету өздерінің потенциалы бар екенін жалпы. Ары қарай, мысалы, өнерге түскен кезде ондай байқауларға қатысып, мектеп кезінде бізде тәжірибе жинайды, және ары қарай оларға өнерде оқыған кезде оларға уже оңайырақ болады. Жақсы, ал енді жаңағы төменгі сыныптың оқушылары, ортаңғы сынып, жоғары сыныптың оқушылары және жоғары оқу орнының студенттеріне арналған байқаулардың өзіндік ережелері де жас ерекшеліктеріне байланысты өзгеріп отыратын болар. Иә, біз студент университет студенттеріне бөлек өткіземіз, колледж студенттеріне бөлек өткіземіз, және де мектеп оқушыларына бөлек өткіземіз. Бірақ кейбір байқауларда біз жас шектеулік қоймаймыз, барлығы қатыса береді. Бірақ осы жылы біздің бүкіл байқауларға онлайн форматта да қатысуға болады. Онлайн форматта да және офлайн форматта да қатысуға мүмкіндік бар ғой. Екі формат. Ал енді сіздер осы байқауды жариялаған уақытта, осындай уақытта
керемет бір байқау өтеді деп ақпараттандырғаннан кейін біздің қатысуға ниетті жастар қалай өтінім білдіре алады? Біз арнайы тіркелу сілтемесін салып қоямыз біздің инстаграм парақшамызға. Және де екі апта уақыт береміз алдын ала тіркелуге. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді Райхаб орталығында шетелдік мамандармен де тәжірибе алмасуға мүмкіндік бар ғой. Осы туралы айтсаңыз. Жалпы біз Орал өңіріміздегі Google Developers Group дейтін бір ұйым бар. Коммерциялық емес ұйым. Сол ұйымын мен жетекшісі боламын. Біз осы жылы 13 мамыр күні Индиядан екі спикерді шақырдық. Сол Google арқылы олар сол бүкіл олардың шығындарын төледі. Олар бізге келді. Ендігі алдағы жоспарда бізге 8-ші қараша күніне біздің мерекемізге орай 10-ші қараша күні соған Түркия елінен бұйырса спикерлары шақыруға жоспарлап жатырмыз. Жақсы, керемет, рахмет. Біздің WhatsApp әлеуметтік желімізге көрермендерден келіп түскен хабарлама бар екен, оқи өтейін. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы бас қалаға жолым түскенде Астана Хаб IT стартаптар технопаркімен танысқан едім. Өте жоғары деңгейдегі тың бағыт біздің еліміз үшін өте қажет деп есептеймін. Біздің Орал қаласында Жайхаб ашылды дегенде шынайы қуанғандардың бірі өзім едім. Ал енді осы Жайхабпен бірге IT саласы бойынша дайындық жасауға біздің бүлдіршіндердің мүмкіндігі бар ма деп біздің көрерменіміз сауал жолдап жатыр екен. Жайхабпен бірге дайындық жасауға мүмкіндік бар ма? Жалпы бізде тегін курстар бар. Біз бере аламыз бұл курстарды. Жақын уақытта біздің бір кішігірім жоспарлардың бірі жасанды интеллект бойынша студент университеттеріне оқыту, тегін оқыту бастау, одан ары қарай мектеп оқушыларына өткізу. Жақсы, ал енді осындай тегін оқыту курстарынан жастар не үйренеді, не біледі? Жалпы бұл сайт жасау, мобильный приложение жасау, және де 3 және 4 курс бар. Сол жақта разработка, және де IT бағытында қалай жұмыс табу, және де фриланс дейді ол, бұл дейтін өз-өзіне жұмыс жасау, бір заказдарды алу IT бағытында, сонда 3 курс бар, және 4-шісі жақында қосылған, бұл жасанды интеллект бойынша, жалпы ChatGPT-мен қалай қолдану керек екен. Жалпы осы жоспарларым бірі алдағы 3 айда сол жасанды интеллект бағытына көбірек жұмыстан. Жақсы, ал енді Жайхаб ұйымдастырған ауқымды байқауларды ғана атап өттік, жай хакатон және бегенет сынды ауқымды байқауларды атап өттік. Одан басқа біздің мектеп оқушыларына арналған, төменгі сынып оқушыларына арналған байқаулар күнделікті апта сайын деп айтайын өтіп жатыр ғой, жұмыс жасалып жатыр. Сол байқауларға да тоқтала өтсеңіз. Жалпы біз іс-шаралар туралы айтып кетсек, бізде мысалы пицца пич дейтін іс-шара бар. Бұл дейтін қандай іс-шара? Мысалы бір оқушыда стартапқа бір идеясы бар, бірақ ол идея туралы кімен ақылдасарын білмейді, кімге айтарын білмейді мысалы. Бізге келсе болады, бізде шамамен бір 30-40 адамды жиналады, және де ол өзінің стартап идеясын сол отқан аудиторияға ұсыналады, көрсетіп, және де біз эксперттер шақырамыз, эксперттер фидбэк береді, өз ойларын береді, қай жерде жақсартау болатын. Сол шараға мектеп оқушылар қатысады, және де біз speaker talks дейтін біздің формат бар, біз әртүрлі эксперттер шақырамыз. IT бағытында, мысал айта кетсек, 2 жыл қатарынан біз Нидерланды елінен, біздің осы Оралдан оралдықтар Нидерланды еліне жұмыс жасайды, Booking дейтін үлкен халықаралық компанияда. Мысалы, олар келіп бізге жыл сайын жазда осындай speaker talks өткізеді. Мысалы, осындай және қазақтармен шетелде жасайтын жиі онлайн speaker talks-тарды кездесулерді ұйымдастырып тұрсамыз. Жақсы, керемет. Ал енді алдағы жоспарлар жайында бөліссеңіз. Жалпы мана мен айтып кеткендей, жасанды интеллект бойынша көп жұмыстанамыз. Оқытулар өткізіп, студенттерге, ары қарай оқытушыларға, мектеп оқушыларына
Және де осындай үлкен стартап байқаларды өткізе көздеп отырмыз. 27 қазан күні, және де 8 қараша күні. Одан бөлек осындай митап, мана айтып кеткендей пицца пичтер, спикер толкстар жиі өткізе тырысамыз. Жақсы, керемет, рахмет. Ал енді жігіттер, өздеріңіз IT саласындағы алғашқы қадамдарыңызды жасап, нәтиже көрсеттіңіздер. Сіздердің де алдағы жоспарларыңыз жайында білейік. Алдағы уақытта осындай байқауларда бақ сынап көруге ойларыңыз қандай? Алдағы уақытта біз осы жобамызды ары қарай дамытқымыз келеді. Жайық AI инкубациясы деген программасы бар. Соған біз өттік. Енді қазіргі таңда біздің басты мақсатымыз 2025 жылға дейін бірінші прототип шығару және ары қарай көктем айына дейін бірінші сатылым жасау. Керемет, рахмет. Шақыртуымызды қабыл алып, студиямыздың төрінен табылғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Осы бағытта жететін жетістіктеріңіз көп болсын. Жайықпен бірге жайықтың жастары жаңа жетістіктерді бағындыра берсін деген тілегімізді арнаймыз. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.